Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, Қазақстан Ақтау телеарнасының эфирінде бүгін ашық әңгіме хабары. Бүгінгі ашық әңгіме хабарының тақырыбы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес ортақ іс деп аталады. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бұл әлемнің барлық мемлекеттерінде жүргізілуде және көптеген мемлекеттер бұл проблеманы бүгінгі күні шешіп, сыбайлас жемқорлық проценті нөл деген процентті көрсетіп отыр. Көптеген мемлекеттер онымен әлі де күресу үстінде және біздің елімізде де бұл проблема бар, оны айналып өтуге болмайды. Сондықтан осы бүгін ашық әңгіме хабарының өзекті тақырып қылып осы мәселені алып отырмыз. Ал біздің студиямыздың қонағы облыстық салық департаментінің басшысы орынбасарының міндетін атқарушы Жаслан Серік. Студиямызға қош келдіңіз. Енді өзіңіздің бүгінгі тақырыпқа байланысты ой-пікірлеріңізді ортаға салғымыз келіп отыр. Ең алғашқы сұрағымыз Қазақстан Республикасындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі 2011-2015 жылдарға арналған салық бағдарламасы қабылданған. Осы бағдарлама не ұсынады және қандай мақсаттарды көздейді? Жалпылай айтып кетсеңіз. Саламатсыздар. Өздеріңізге белгілі, бұл жаңағы Қазақстан Республикасында жемқорлық барлық салаларға жайылып бара жатыр. Және оларды жою, олардың зардаптарын жою, сонымен қатар жаңағы міндетті жауапты тұлғаларды жауапқа тарту бүгінгі таңда басты міндеттердің бірі болып табылады. Сондықтан да Қазақстан Республикасының үкіметімен 2011 жылдың 31 наурызында Қазақстандағы жемқорлыққа қарсы іс-қимылдарын жою жөнінде 2011-2015 жылдарға арналған салық бағдарламасы қабылданған болатын. Сол негізде салық департаменті жұмыс істеп келеді. Бұл жаңа қаулының басты мақсаты 2011-2015 дегеннен кейін 2015 жылы жаңа халықаралық ұйым бар, Transparency International деген. Соның жемқорлыққа жемқорлықты қабылдау критерийі бойынша 180 елдің ішінде 90-нан төмен орын алу. Біз өте төмен орындамыз. Төмен орынды алуымыз керек, басты міндетіміз. Сондықтан да осы қаулы қабылданған. Одан басқа бұл жаңағы 90-шы орынмен тіреле қоймайды. Одан басқа бұл жаңағы мемлекеттік қызмет көрсету сапалары бар, сонда жаңа мемлекеттік үлесін 50%-ға көтеру, жаңағы жеке және заңды тұлғаларға көрсететін мемлекеттік қызметтердің сапасын 60%-ға жоғарылату деген сияқтылар бар. Сонымен бірге үкіметтік түрлерін 2015 жылы 50%-ды электронды түрде жүргізу болып табылады. Былай қарағанда енді 2011-2015 жылдарға арналған салық бағдарламасы ғой жаңа. Бұл, былай қарасақ, биыл 2014 жыл. Келесі жыл 2015 жыл. Бұл бағдарламаның аяқталатын кезеңі. Әр қарай бұл бағдарлама өзінің жалғасын табады ма, жоқ, жетілдіріп, басқа бағдарлама қабылданады ма, сондай жоспарлар бар ма? Міндетті түрде бұлар жалғасын табады. Себебі деген бұл 2011-де ғана басталған зат емес. 2007-де де болған программалар, әртүрлі бағдарламалар болды. Жемқорлықпен күресу. Тек мұнда жағы целевой показатель қойып, соған жету нәтижесі болып табылады. Рахмет. Құрметті көрермендер, сіздердің естеріңізге сала кетейік. Біздің бағдарламамыз тікелей эфирде өтуде. Студия телефоны 30-34-50. Егер де сұрақтарыңыз осы салық мәселесі бойынша, осы бағдарлама бойынша сұрақтарыңыз болса, ой-пікірлеріңіз бойынша өздеріңіздің сұрақтарыңызды айтып телефон қоңырауын шала аласыздар. Енді осы сыбайлас жемқорлықты төмендету үшін қазіргі кезде облысымыздағы салық департаменті қандай жұмыстар атқарып жатыр? Енді салық департаментінің басты қазіргі таңда міндеттерінің бірі бұл жаңағы сыбайлас жемқорлықты жою, алдын алу болып табылады. Сондықтан да бірінші енді алдын алу дегендіктен, сондықтан біз оны болдырмау үшін салық қызметкерлерінің арасында техникалық оқу өткізу, семинарлар, дөңгелек үстелдер өткізу болып табылады. Содан кейін жаңағы салық департаментінің барлық басқармаларында сыбайлас жемқорлықпен күрес және қызметтік этикасын сақтау жөнінде тәртіптік комиссия
жұмыс істеуде. Сол арқылы қарап отырады. Осы енді негізгі өздеріңізді ағымдағы жұмыстарыңыз ғой. Сіз жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, Transparency International жемқорлықты қабылдау индексіне Қазақстан Республикасы бүгінгі күні қандай орынды алып келеді, оны айттыңыз. Осы біздің орнымыз жыл сайын төмендеп келе ме, жоғарылап келе ме, оның себептері қандай? Осы туралы айтып кетсеңіз. Жаңағы енді халықаралық ұйымның басты мақсаты сол жемқорлықты есептеу ғой бүкіл елдегі. Соның есебіне сүйенсек, 2010 жылы біздер 105-ші орында болдық, 2011 жылы 120-ші орында болдық, 2012 жылы 133-ші орында және 2013 жылы 140-ші орында. Жылдан жылға төмендеп келатыр да деңгейі. Бізден де төмен елдер бар, ол мысалға Украина 144-ші орын, Қырғызстан 150-ші орын, Тәжікстан 154-ші орын және Өзбекстан бар 168-ші орында. Демек, біздің көрсеткішіміз төмендеп келатыр ғой. Жақсы, енді осы әңгімені қазір тағы да жалғастыратын боламыз. Қазір студиямызға қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, аты жөніңізді айтып сұрағыңызды қойыңыз. Саламатсыз ба, менің аты жөнім Аймұрадова Шолпан. Мен 2009-дан майынан бастап, 2009-дың майынан бастап, күзет партнері деген мекемеде жұмыс істедім, охранник болып. Содан 2011-ден бері, осы қазір 2014-ке дейін пенсионный взнос вообще бізден ұстады, бірақ перечислять етілген жоқ. Соған не істеуге болады? Департамент трудаға бардым, ондай ешқандай мораторий, Назарбаев мораторий бойынша біз ондай қарамаймыз деді. Сұрағыңыз болды ғой? Сол қайда, қайда барып, не қолына болады сұрағыңыз? Сұрағыңыз түсінікті, қазір жауап береді. Жақсы, бұл енді жемқорлық аясында емес, сонда да жауап берейік. Бұл деген, егер зейнетақы ұсталған, бірақ аударылмаған болса, бұл жаңағы күзет партнер болса, жауапкершілік серіктестігі, онда ол жауапты аудару міндетті. Бірақ көбіне көп, жаңағы мысалға Шолпан айтып отырғандай, бұлар жаңа официально договормен тұрмайды, чорный касса дейді, содан алады, ондай кезде аударылмайды. Егер жаңағыдай приказ жұмысқа қабылдау жөнінде сол болса, онда онымен болады. Моратория бәріне де қатысты, ол біздерге де, біздер де тексере алмаймыз. Бірақ та құзырлы орган бар, прокуратура арқылы институт етіп тексертуге болады. Жалпы ол үшін бұл кісі қандай мекемеге барып? Ертең салық департаментіне хабарласса болады, содан жаңағы бізде сөйлесет жаңағы неге аудармаған екен, егер шынмен жұмыс істеген болса, аудит бөліміне барады. Ондай енді біздің көрерменіз... Ертең болмаса 33-65-95-ке соға қойсын, мен өзім айтып сөйлесем. Онда көрерменіміз тыңдап отырған шығар, 33-65-95 деген телефонға қоңырау шалыңыз, мүмкіндігінше сіздің мәселеңізді оң шешімін табатындай қалып қызметтен етті ойлайым. Ал енді әрі қарай жаңағы өрбіткен әңгімемізді жалғастырайық. Жаңа айттық қой, біз өте Transparency International-дың несі бойынша, индексі бойынша төменгі орында екенбіз. Мұның себебі неде? Және біз не істеуіміз керек? Осы жағдайды оңтайландыру үшін. Енді басты себебі менің ойымша бұл деген жаңағы қаулы қабылданғаннан кейін барлық мемлекеттік және құзырлы органдар жемқорлықпен күресті бастатты. Оның ішінде лауазымды тұлғаларды да бәрінде жемқорлықты тазалау керек. Сондықтан да сол бағытта жұмыс істегеннен кейін қазіргі таңда жемқорлық индексі бізде көп болып тұр. Бірақ 2015 жылғы біздікі енді 90-нан төмен болу керек, соған жеткізу керек. Жететін шығар, жоспар қойғаннан кейін. Рахмет. Тағы да бір телефон қоңырауын қабылдайық. Біз тікелей эфирдеміз. Саламатсыз ба? Бір сұрағым бар еді. Аты жөніңізді айтып кетсеңіз. Аты жөнім Света. Сыбайлас жемқорлықпен шартталған басшы,
мекеменің міндетін атқарушы болып, директор болып жұмыс жасауға қақысы бар ма? Кәдімгідей сотталған ғой, е? Сот үкімі шыққан. Қашан болған? Иә, сотталған, сот үкімі шыққан, сол мекеме басшысы болуға жоқ, егер құқысы бар ма? Жоқ, ол қай жылға шыққанға байланысты. Себебі деген 2007-де қабылданған заңнан кейін, жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң қабылданғаннан кейін, ол кезде қылмыстық іс қозғалған болса, коррупция бойынша, онда олар жаңағы мемлекеттік қызметке алынбайды, бірақ күші кетпегенше дейін. Соттың шешімінде жазылады, 3 жылға шейін мемлекеттік қызметте істей алмайды, 5 жылға шейін деп, соған байланысты. Егер сол өтпеген болса, өткен деген болса, онда қабылданады, бірақ ешкім қабылдамайтын шығар ол. Иә, бұл қандай заңдарда жазылған? Мемлекеттік қызмет туралы заңдама, жемқорлық. Мемлекеттік қызмет туралы заңы және сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңы. Осы екеуін. Иә, осыдан көтеріп қарауға болады ғой бұл заңдарды. Рахмет. Енді жаңағы әңгімемізді одан әрі өрбітейік. Мына қанша салықтық қызметі бар және қаншалықты электронды түрде жүреді қазіргі кезде, және қашан мұның бәрі ауысып кетеді, енді өзіміз шынымен білеміз. Себебі егер де біз қызметтің бәрін электрондық жүйеге ауыстыратын болсақ, онда сыбайлас жемқорлыққа да өзінен өзі жол болмайды, өзінен өзі қалып қояды. Бұл қашан толығымен енгізіледі? Қазір жүріп жатыр ма осы жұмыстар? Иә, иә, әрдайым жүріп жатыр. Қазір мемлекеттік қызмет көрсету мемлекеттік қызмет көрсетудің ішінде салықтық қызметі бар. Ол салықтық қызмет көрсету 33 түрі көрсетіледі. Оның 28-і қазіргі таңда электронды түрде болады, жүріп жатыр. Яғни 80%. 2015-терде уже даже 100%-ға электронды болуы мүмкін. Сонда басты мақсаты, енді жаңағы сіз өзіңіз айтыңыз, электронды қылсақ, жаңағы салық төлеуші мен салық қызметкерін бір-біріне жаңағы кездестірмей электронды қылу, сонда жемқорлық азаяды деген. Енді мына жалпы заңда өзі жазылған ғой, сыбайлас жемқорлық дейді, жаңағы пара беру дейді. Пара бергенде заң бойынша пара алушы, пара алушы да, пара беруші де жауапкершілікке тартылады ғой, иә? Қазір осы сұрақты әрі қарай өрбітеріміз. Тағы да бір көрерменіміз телефон соққан екен. Қалтасындағы ақшаны біреуге бер деп бір жатқан. Аты жөніңізді айтып кетсеңіз. Саламатсыз ба? Ассалаумалейкум. Мына коррупцияға қарсы айтайын деп жатқан үш нем бар да. Біріншіден жаңағы откатты құрту керек. Откат деген зат жоғарыдан келеді. Сенаттан бастап депутаттардан төмен түседі. Миллиондаған ақша жартысы кейін кетеді. Екіншіден мына шетелдік емес те Әзірбайжан сияқты басқа осындай ұлттар бар. Бұлар деген коррупцияға өте шебер де. Бұлар арыз жазып апармайды да, тек ақшамен барады ғой. Біз арызбен барамыз. Сосын қазақ еш уақыт коррупцияға бармайды. Осылар үйретеді бәрін. Осылардың қолынан ақша алады. Сосын анонимді тексеру керек. Как Сталиннің уақытында, ол таза болса шықсын, күнәш жоқ. Ал бірақ таза болмаса, біледі. Сонан қорқып еш зат істемейді. Сау бол, рахмет. Рахмет сізге. Бұл енді бір жағынан сұрақ емес, пікір ретінде. Бірақ осы пікірді де өзіңіз қалай ойлайсыз? Yeah, енді, соңғы үшінші айтқаны бұл жаңағы анонимный дейді, сол бойынша тексеру керек деген. Бірақ бізде жаңағы закон обращение юридических и физических лиц деген бар, заңды және жеке тұлғалардың өтініштерін қарау. Оның ішінде 9-ші бап, қателеспесем, сонда анонимді қаралмайды, болмайды. Иә, yeah, домалақ арыз дейді ғой. Домалақ арыз. Өтетін болса мемлекеттік қызметкердің өзі өзіне өзі жазып алады да тексеруге бара береді онда. Ол тоже болмайды. Ал жаңағы айтып отырған алғашқы екі сұрақ. Откат деп па? Ол енді дұрыс мәселе. Онда енді жойса, бір-біріне беретін онда болмайтын шығар. Бірақ енді оны қай жерден қалай қарап, қалай білесің? Ол деген ешқай жерде жазылмайды, ешқай жерде белгіленбейді.
сондықтан ол деген өте үлкен күрделі мәселе. Жалпы жемқорлықпен күресу мемлекеттік мекеменің өзі ғана емес күресетін. Халықтың өзі де күресу керек та. Яғни жемқорлыққа ақша жол беріп, ақша бермеу керек та. Олар жаңағы откат дейді. Откатты өздер беріп тұр, ұсынып тұр. Вот сондай қылмау керек. Себебін қылдырмаса. Ол енді өте күрделі мәселе, ол жақын арада шешіле қояды деп ойламаймын. Енді әр қарай біз әңгімемізді өрбіте берейік. Мына электрондық жүйе туралы айтып адамыз. Электрондық жүйе. Өзіңіз алдында айтып кеткендей, мына қазіргі кезде кез келген құжат тапсыру, құжат алмасу, құжатты рәсімдеу, осындай бағыттарда жұмыстарды тездету үшін көбінесе пара беруге, сыбайлас жемқорлыққа итеруге бір-бірімізді сондай мәселелерге алып келіп жатады. Осы мәселені шешу жөнінде электрондық жүйе қандай көмегі бар, қандай шешетін жолдар бар осы мәселені? Электронды деген өте жақсы көмектеседі. Себебі деген қазіргі таңда лицензиялардың санын азайтты. Одан бөлек лицензиялардың 2015 жылы лицензияның барлығы 100% электронды болу керек та. То есть халық келмейді. Салыққа болсын, тағы басқа органға болсын, электронды береді құжаттарды. Соныменен бәрі дұрыс болса лицензиясын алады, кетеді. Салық төлеу декларация. Электронды болғаннан кейін ол жаңағы мерзімі де өткен кезеңмен датасын қою тағысын тағы болмайды. Мысалға 3 жұмыс күні іші бойынша салық кодексі бойынша. Мына 3 күннің ішінде дайын болады. 5 күн десе 5 күн. Қалай айтылады, солай дайын болады. Сонымен қатар енді мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бойынша қабылданған шараның бірі мемлекеттік қызмет стандартын енгізу. Осы арқылы салық қызметкерлерінің салық төлеушілермен қарым-қатынасын азайту. Бұл ретте салық төлеушілердің терминалы мен салық төлеуші кабинеті жолға қойылды дейді. Осы жөнінде бір кеңінен айтып берсеңіз. Иә, кабинет налогоплательщика бар. Сол арқылы салық төлеушілер отчеттарын тапсырады. Бүкіл салық басқармаларында электронды терминалдар бар. Отдельно бір бөлім қойып қойған соған. Сонда компьютерлер тұр. Барлық программалармен, бағдарламалармен жабдықталған. Соған барып, өзі де отырып тапсыра берсе болады. Қасында салық қызметкерлері болады, көмектеседі, егер сұрақтары туындаса. Сонымен үйренеді. Ал енді осы салық төлеудің мысалы үйде отырып, ешқайда бармай-ақ, ешқандай кабинеттерге бармай-ақ, мысалы, қазіргі кезде енді электрондық дамыған заманымыз, үйде отырып, интернет арқылы салықтарын төліп, барлық рәсімдерді, құжаттарды рәсімдеуге бола ма? Болады, болады, болады. Былтырдан бері бар төлеуді, былтырмыз, даже 2 жыл болды уже асып кетті. Үйден отырып, жаңа салық кезет деген сайт бар, соның ішіне кіріп, кабинетін алып атешіке. Салық төлеушілер отчеттарында жіберет, онымен төлейді алады, үйден шықпай-ақ. Даже мына жаңағы сыбайлас жемқорлық қой, мына теманың тақырыптың аты. Сол бойынша шағым бергенде де электронды книга жалып деген бар. Сонымен де жалып жазып жіберсе де болады. Онымен де қарай береді. Үйден тіпті шығудың да керек емес, келіп те керек емес. Рахмет жауабыңызға. Енді мында келіп түскен сұрақтар бар. Солардың бірін тағы да сізге жеткізейін. Кредиттік ұйымдар, ломбардтар, өзге де бағалы қағаздар нарығының кәсіби қатысушыларымен қолма-қол төлем жүйелері арқылы ақшаны жылыстатуға, көлеңкелі қаржылық қызмет көрсететін схемаларды мониторингтеу және қаржылық талдаудың тиімді әдістемелерін қолдануды жетілдіру мәселелері қалай жүзеге асырылды? Схема уклонения от уплаты налогов, салық төлеуден жалтартуды, ол әрқашанда салық қызметкерлері жұмыс жүргізеді бұл бағытта. Бұл жөнде даже қаржы полициясымен де бірлескен бұйрықтар бар, сол негізде жұмысталады. Енді қазір енді электронды терминал шығып жатқандықтан қолма-қол ақша болмайды. Оның жаңа законна банкский операциясы бар. Сол бойынша даже алатын ақшаны да шектеп қойған. То есть максимально наличка болмау керек. Бәрі электронды түрде сондай болады. Келесі жылда, ағымдағы жылға да бірталай өзгерістер дайындалып тұр касса аппараттары бойынша. Көреді халықтарды. Электронды болады барлығы. Енді мысалы қазір айталық салық төлеу, мысалы әсіресе негізгі салық әрине
орта және шағын бизнестен түсіп. Солай емес пе? Салықтың негізгі көлемі, басым көлемі. Оның ішінде дүкендер, дүңгіршіктер, супермаркеттер, сауда орталықтары, олардыкі бәрі контроль, бақылаудың негізгі жүйесі бар. Ол жерлерде жаңа кассалық аппараттар бар. Ал базар деген мәселе туындайды. Базарда көптеген адам ешқандай кассалық аппарат ұстамайды. Ешқандай чек бермейді адамға. Бұл жүйені қалай бір жолға салуға болады? Да, енді бүгінгі таңда қолма-қол ақшасымен жұмыс істейтіндер, бірақ кассалық аппараты болмаса, бақылау кассасы болмаса, онда олар патент негізінде жұмыс істейді. Баяғыда разовый талон бар деген, оның отмена болды ғой. Алып тастады. Патентпен жұмыс істейді. Енді бұл енді бір күнде қабылданатын заң емес қой. Бұған да дайындалып келатыр жайлаптан. Алдында келесі жылдарыма сол патентті алып тастайды да, электронды кассовый аппарат, кассовый аппаратта сонда чек басқаны, баспағаны көрініп отырады. Сол арқылы бақылап отырады. То есть бүгін сауда жүрмесе, оны уже көріп отырамыз. Басқаны, баспағаны сол арқылы бақылайды. Сосын одан басқа енді глобальный бұл енді всеобщий декларирование, жаппай бәрін декларациялау халықты соған дайындалып жатыр. Сол болғаннан кейін уже жасырада алмайды. Теневой экономика деген азаяды максимально. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы өзара іс-қимылды күшейту мақсатында мемлекеттік органдарда автоматтандырылған деректер базасын біріздендіру және дамыту жолдары бар екен. Сонымен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша мемлекеттік органдар өкілдерімен интернет-конференциялар тікелей жүйелі жүргізу тәжірибесін жалғастыру мәселелері бар екен. Осы жөнінде бір жалпылай айтып кетсеңіз. Жалпы айтқанда, салық органдары қазір электронды түрде көптеген мемлекеттік басқа да органдармен байланыс жасауда, мысалға айтсақ, құқықтық статистика, прокуратура мен электронды түрде жұмыс істейді. Сосын екінші деңгейдегі банктермен уже байланыс бастады. То есть ақпаратты тез алу, бір-біріне тез жолдайды, тез алады, сол арқылы шектеледі, тексеруде тексейді сондай. Осы мақсатта жүріп жатыр. Рахмет, тағы да бір көрерменіміз телефон шалған екен. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Менің мынандай сұрағым бар. 31-ші шағын ауданда, Сарбазырда мед сатылады российский. Оның ішінде не только российский, оның ішінде қазақстанский де бар. Біріншіден, екіншіден бағалары өте қымбат. 3,5-нан басталады. 12 мыңға дейін барады. Соны қадағалап жатқан адам бар ма? Біріншіден, екіншіден ешқандай чек берілмейді. Сол қалай болады? Рахмет. Сұрақ түсінікті ғой. Түсінікті. Біріншісі енді жаңағы бағаны қадағалау салық қызметі органдарының құзырына жатпайды. Біз ешқандай оған қатысымыз жоқ. Бағаны реттемейміз. Екінші жаңағы чек деді. Чек дегеннен кейін базар болғаннан кейін базарда айттық қой жаңағы. Патент негізінде жұмыс істесе, оған кассы бақылау аппараты керек емес, чек шығармайды. Ал мысалы сатып алушы, сатушыдан базарда патентін көрсетуді сұрауға құқылы ма? Иә, көрсетсін деп, көрсетсін деп сұрауға құқылы. Көрсетуге. Оны даже ол көрсетпесе де, жаңағы товарын чек бірдеме алса да, үйде жаңа бәрінде интернет бар ғой. Қазір салық газетінің ішіне кіріп, салық төлеушіні көруге болады ғой. Дара кәсіпкер ме, кәсіпкер болып тіркелген ба, тіркелмеген ба? Мысал тағы да айталық, талап етті, көрсетті, өзінің патентін көрсетті. Мысалы, жарайды, ол бір зат нәрсе болса екен. Ол мысалы азық-түлік тауарларын сатады. Патенті бар. Ал ол сапасыз болып шықса, оған кім жауап береді? Оны қалай талап ете алады ол адамнан? Азық-түлік пенен патент жалпы бермейді. Сатқан тауары сапасы болып шықса. Сапасы болғанда жаңа товарный чек алып, соныменен көрсетуге болады, товарный чегін алса болады. То есть кассовый аппарат емес, а сатылған затқа товарный чек сұрауына құқылы. Кез келген алған өзінің тауарына товарный чек алуына құқылы, талап етуіне құқылы.
Рахмет. Енді мынандай өте көкейте сұрақтардың бірі сенім телефоны деген бар. Сенім телефонының жеке және заңды тұлғалардың арыздары мен хаттарына арналған пошта жәшіктерінің оңтайлы жұмыс істеу тәжірибесін кеңейту жұмыстары қалай жүргізілуде? Бүгінгі таңда барлық аудандық салық басқармаларында, қалалық салық басқармаларында сенім телефоны жұмыс істейді. Оған арқашанда соқса, ол көтереді, қабылдайды. Даже бізде де қабылдаймыз шағымдарды. Сенім телефон қайдан білуге болады? Қалай білуге болады? Бүкіл сайттарда, газеттерде жүр. Осы эфирді пайдаланып тағы да бір айтып кетсек. 33-66-70 біздің облыстық салық департаментінің сенім телефоны. Иә, бұл жұмыс жасау процесі қалай? Салық төлеушілер звондайды. Сосын біз жаңағы шағымын қабылдаймыз. Енді шағым ол деген не үшін ашылған сенім телефоны басты мақсаты жаңағы сыбайлас жемқорлықты болдыртпау, құқық бұзушылықты болдыртпау салық қызмет тарапынан. Сондықтан да көбіне көп звондаған кезде салық төлеушілер жаңағы ана дүкен чек берген жоқ, мынандай дейді да. Ол ондай мәселе де болмау керек. Именно мына салық қызметкері мысалға маған бүгін қатты сөйлеп қойды, иә тағы бүйтіп. Бетінан берген жоқ, мынан беткен жоқ, сөйткен жоқ. Заңсыздық жасады. Заңсыздық, иә. Әрекеттік, иә, әрекетсіздік істеген кезде. Тек қана салық қызметкерлеріне қатысты. Салық қызметкерлеріне қатысты. Қалай дедіңіз, тағы да бір қайталап өтейік. 33-66-70. Құрметті көрермендер, 33-66-70 деген телефон, бірақ жаңа айтып кеткендей, естеріңізде болсын, бұл тек қана салық қызметкерлердің өзінің қызметін 30-12-37 деген аса пайдаланған үшін немесе заң бұзғаны оқиғалар болса сондай кезеңдерде телефон қоңырауын шалып айтуға болады. 33-66-70. Бірақ қазір көбіне көп халық электронын үйден жібереді. Интернеттен, жаңа салық кезеттен жазып жібереді. Сонымен қараймыз. Енді мемлекеттік қызметшілердің ірі шығыстарын декларациялауды енгізуді көздейтін Қазақстан Республикасының заң жобасының тұжырымдамасын әзірлеп жатыр екен. Бұл заң жобасының негізінде ең бастысы қандай мәселелер қаралады? Бастысы жаңағы теневой экономикадан ақшаны шығару. Көлеңкелі экономикадан. Көлеңкелі экономикадан. Мысалы, қазіргі кезде көптеген ірі кәсіпкерлер, ірі бизнесмендер өздерінің ақшасын, қаражаттарын Қазақстан Республикасындағы банктерде емес, басқа шетелдік банктерде ұстайды. Ол ешкімге де жасырын емес, солай ғой. Енді осы, ол шетелдің банктерінде үлкен ірі қаражаттар болғаннан кейін, ол Қазақстанның экономикасына ешқандай пайдасын тигізбейді. Қазіргі кезде осы мәселелер жалпы республика бойынша, өңір бойынша қарала ма осы мәселелер? Иә, осы жаңа өзіңіз айтып отырсыз. Бірінші қыркүйектен бастап легализация басталды. Яғни Қазақстанның республикасынан тыс жерде орналасқан недвижимость, мүліктер, немесе банктерде салған ақшалар болса, 2015 жылдың 31 желтоқсанына дейін сол жағы Қазақстанға әкеліп ақшасын салуына болады. Өтуге болады легализация деп. Себебі ол жағы ол үшін ешқандай да бір штраф, айыппұл ештеңе болмайды. Ал содан кейін, міне, всеобщий декларирование басталғаннан кейін, ол уже шара қолданады полностью. 15 жылдан басталады. 2015 жылдың 31 желтоқсанында бітеді осы. Соған дейін бәрін легализовать ету керек. Мүліктерін, Қазақстанның ішіндегі мүліктерінде жасырып қойған мүліктері болса, оны да легализовать ету керек. Қазақстанның сыртында жүргендерді, ақшаны да бәрін. Енді легализация, қазақша айтқанда қазір жарияландыру, солай ғой. Қазір кезде осы жария ету 2014 акциясы жүріп жатыр қазір. Енді осы процесс біздің облысымыз бойынша қандай деңгейде жүргізілуде? Енді басталды ғой, бірінші қыркүйектен деп. Апта сайын енді біздер Астанаға отчет береміз, қанша шағым, өтініштер түсті қабылдауға деп. Оның ішінде бөлінеді, мысалға Қазақстан Республикасындағы мүліктер болса, недвижимость, онда оны жаңағы әкімат қарайды,
жаңа Қазақстан Республикасының ішіндегі ақшалары болса, ақша, онда ол екінші деңгейде банктер қарайды. Үшінші, жаңағы Қазақстанның сыртындағы мүліктер болса, онда оны салық департаменті қарайды. Сонымен үшке бөлінген, сонымен қарайды. Жақсы, рахмет. Енді халықты жалпыға бірдей декларациялауға кезең-кезеңмен көшіру жөнінде шаралар қабылданып жатыр. Осы шаралар жөнінде айтып өтсеңіз, содан кейін банкроттық рәсімдерді жүргізудің ашықтығы және тиімділігін арттыру мақсатында қаржылық сауықтыру және банкроттық бойынша біріктірілген ақпараттық жүйені құруды және дамытуды қамтамасыз ету жұмыстары. Бірінші, енді жаңа менің алғашқы сұрағым, халықты жалпыға бірдей декларацияға кезең-кезеңмен көшіруінде шаралар қалай атқарылды? Бұл енді әлі бекітілмеген ғой, законопроект, только проект, жобасы тек жүріп жатқан. Оның енді жобаға қарасақ, онда бірінші үлкен мемлекеттік мекемелер өткізіледі декларированиеге, то есть мектептің қызметкерлері, кәсіпорындарында, ауруханалар, солардың адамдар декларирование өтеді. Одан кейін бар ұлттық компанияларда үлесі барлар компаниялар өтеді. Мысалы, Қазмұнайгаз солар декларация тапсырып бастайды. Содан кейін бар банктер, үлкен мекемелер, сосын барып қалған халықтар өтеді. Этапқа бөлінген сол. Егер солай болып заң қабылданса, әлі өзгеруі де мүмкін. Жалпы бұл заң осы биылғы жылы қабылданып болады ғой. Осы 2014 жобасы дайындалып жатыр, пока белгісіз. Қабылданады. Әзірге белгісіз. Енді банкроттық рәсімдерді жүргізудің ашықтығын және тиімділігін арттыру мақсатында қаржылық сауықтыру және банкроттық бойынша біріктірілген ақпараттық жүйені құруды және дамытуды қамтамасыз ету шаралар. Биылдан бастап жаңа банкроттық жөнінде заңдан заң қабылданды. Сол бойынша қазір салық органдары жұмыс істеуде. Ол бойынша қаржы полициясымен бірлескен жұмыстары бар, соныменен жұмыс істейді. Қаржы полициясымен бірлескен заңы бар, соған қарап дайындайды бәрін. Енді өзіміз білеміз ғой, енді қаржы полициясы қазір басқаша аталатын болды. Ол жаңа мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттігімен біріктірілді. Тағы да өзгереді, енді экономикасы, жаңа салық департаменті мен кеден департаментімен бірігіп отыр. Енді осы қазіргі кезде жаңа бүгінгі әңгімеміздің басында қозғалып кеткендей, біздің еліміздегі мына сыбайлас жемқорлыққа байланысты шараларды айтатын болсақ, біздің жаңа өте төмен деңгейде екеніміз. Ең жоғары деңгейдегілер, мысалы қарап отсақ, әлемде осы бізден бір 20-25 жыл бұрын өзінің дамуын бастаған, мысалы Малайзия, Сингапур сияқты мемлекеттер, Индонезия сияқты мемлекеттер қазіргі кезде толық осы мәселемен күресті толық аяқтап, қазіргі кезде өте жоғары деңгейге жеткен. Оларда қазіргі кезде коррупция, сыбайлас жемқорлық деген нөл деген процентті көрсетіп отыр. Біздегі проценттік пайыздық көлем қандай? Және осы сыбайлас жемқорлықпен күрес деңгейінің нәтижесінде алдағы бір айталық 10 жыл емес, бір 5 жылдың көлемінде қандай деңгейге жетеміз? Енді бұл өзіңіздің азаматтық позицияңыз ретінде айтсаңыз. Енді заңдар қабылданып жатыр, сіз өздеріңізде көріп отырсыздар, көптеген жемқорлықтың бастары ашылып жатыр. Соған қарағанда, енді 5 жылдық десеңіз, 5 жылдықта бірталай жақсы өзгерістер болатын шығар. Сингапур болмағанмен соның ар жақ бер жағына жетіп қалармыз. Бұл заңды күшейткенге де байланысты шығар, әртүрлі ғой. Мысалға Қытайда жемқорлық үшін даже ату жазасына шейін бар. Біз енді ондай шараларға бармайтын шығармыз енді. Бірақ дегенмен негізгі мақсат күресті күшейту ғой. Күресті күшейту. Өзіңіздің қызметкерлерге қатысты жалпы, сіздің маңайыңызда қызметкерлерге қатысты сыбайлас жемқорлық бұзған фактілер енді бар шығар. Осы заңды, осы қағидатты бұзған фактілер бар шығар. Осы туралы айтып кетсеңіз, ол бар ма? Ол үшін қандай өздеріңіз шаралар қолдануда сіздер?
салық департаментінде ведомстволық бақылау басқармасы деген бар. Сол бақылау басқармасы жаңағы қазіргі кезде бәрі электронды бағдарламалар арқылы, сол арқылы қарап отырады, жемқорлық фактілерін анықтайды. Мысалға 2013 жылы 3 жемқорлық фактісі анықталып, оның екеуі жаңа салық департаменті өзі анықтатты, бұрын прокуратурамен бірлесе отырып анықтады. Оның екеуі жұмыстан шығып кетті, үшіншісін лауазымнан төмендетті. Биылғы жылда 3 қызметкерге қылмыстық іс қозғалды. Соның біреуі жаңа салық департаментінің органын біздің өзіміздің анықтап, сосын қаржы полициясына жолдау негізінде болды. Былтыр да 4 қылмыстық іс қозғалды, соның 3-і салық департаментімен. То есть көбіне көп біздер өздеріміз анықтаймыз. Енді жемқорлықпен күресу барлық мемлекет мекемелер жүргізу керек қой. Сондықтан біз енді өзіміз көбіне анықтаймыз, сосын шарасын қолдануға құзырлы органдарға береміз. Енді ол сіздің өзіңіздің салық департаментіне байланысты анықталған өзіміздің қызметкерлері. Иә, анықталған мәселелер. Ал жалпы облыс көлемінде немесе осы облыс орталығы көлемінде осы бүгінгі күнге дейін 2014 жылды алатын болсақ, қанша мәселелер кездесті? Қанша оқиғалар кездесті? Және оның қатты бір халықтың арасында наразылық тудырған, немесе халықтың арасында сондай үлкен пікірге ие болған мәселелер бар ма? Жоқ, енді бұл айтып отқан метак сол не облыс деңгейінде, себебі жаңа басқарма бүкіл салық департаментін қарайды. Барлық салық басқармаларын аудандық қоса қарайды. Ол салық департаментіне бағынышты емес. Сонымен анықтайды, өздері жұмыс. Халық тарапынан қандай да бір мұндай болған жоқ. Егер сол халықтың жазған шағымы негізінде қарап қызметтік тергеу жүргізіп, ол жаңағы шынымен орын алған болса, онда жемқорлықпен неменен кетеді фактілер. Ал жалпы осы салық департаменті облыс бойынша тексеру кезеңдері қандай уақыттарда болып тұрады? Жоқ, әлі мына жалпы республика бойынша мораторийге байланысты тексеріс жүргізілмей ме? Кімге қатысты? Салық төлеушілерге қатысты ма, әлде өзіміздің салық қызметкерлері ме? Жалпы салық төлеушілерге, оның ішінде кәсіпкерлерге байланысты, оның ішінде өз қызметкерлеріңізге байланысты. Жаңағы жарлыққа байланысты шағын және орта кәсіпкерлікті тексеруге мораторий қазір. Тексермейміз осы жылдың аяғына дейін. Үлкен кәсіпорындарға ондай жоқ жаңағы кәсіпкерліктерге мораторий деген. Оларды тексере береді. Жоспары бар, жоспарымен тексереді. Оны заңсыз, заңды екен, арқашанда прокуратура қарап отырады, қадағалап. Енді құрметті Жаслан Серікұлы, тағы да бір мына көрермендерге әсіресе енді былай шынымен айтқанда әрбір Қазақстанның тұрғыны ол салық төлеуші. Ол өзінің қызметімен, өзінің еңбегімен тек қана өзін асырамайды, ол өзінің мемлекетінің жақсы деңгейде дамуына өзінің азғантай болса салығының үлесімен өзінің еңбегінің үлесін қосады. Солай емес пе? Сондықтан қазір салық төлеушілер үшін осы қазіргі кезде жасалып жатқан, республика бойынша жасалып жатқан электрондық жүйе. Осы электрондық жүйеде салық төлеудің процестерін бір кеңінен түсіндіріп берсеңіз. Көрермендер үшін. Ол үшін салық департаментінен басқармасынан қай неде тіркелген салық басқармасына содан бар. Крипто ключ деген бар, ключті алып, кілтті алып, соныменен ол салық кезетті ашып, содан өзінің есептерін жібере алады. Сосын жаңағы өтініштерін, электронды заявленілерді электронды түрде де бере алады. Осы жаңағы кірген кезде ссылкалар бар, айтып көрсетіп тұрады. Мынандай, мынандай, мынандай деп. Пошагово. Не болмаса, салық департаментінің қызметкерлері де көрсетеді, үйретеді. Ішінде консультанттар, бар. Кеңесшілер бар. Өз ішінде де инструкциясы бар, қалай басатынын, қалай істейтінін. Себебі өзіңіз білесіз, енді кейде өзіңнің төлейтін салығыңның өзі үшін
барып кезекте тұрып, барлық бір күн уақытын қиып, сөйтіп жүретін кезеңдер болады. Ал енді ол үкіметке, мемлекетке төлейтін салық болғаннан кейін, оның не құрлым, қарапайымдау жолдары болғаны, әркімге де оңтайлы болар еді деп ойлаймын. Жылдан жылға көбейіп келе тұр, электронды тапсыру 70-80%-ға жетті. Қазір енді біреулерде, мысалы, үйінде компьютер, интернет бар, біреуде жоқ. Сондықтан бір орталықтардың болғаны, немесе тездетіп осы шараларды жылдамдатып атқару үшін кеңесшілердің болғаны, әрине, әрбір Қазақстан азаматына, Қазақстан Республикасының азаматына оңтайлы болар еді деп ойлаймын. Енді мына тағы да бір сұрағымыз, мемлекеттік қызметшілердің табыстары мен мүліктерінің декларациялануын, онда жазылған мәліметтердің нақтылығын тексеру жүйесін жақсарту бөлігінде жетілдіру бойынша ұсыныстар әзірленіп жатыр дейді. Осы қандай ұсыныстар? Бұл жөнінде не айтып беретін едіңіз? Мемлекеттік қызметкерлердің декларацияларын электронды тапсыру жазылған мәліметтердің нақтылығын тексеру жүйесін жақсарту бөлігі бойынша жетілдіру жұмыстары. Енді әрбір мемлекеттік мекемелерде декларацияны тапсырғаннан кейін тексертеді. Жыл сайын сұратулар жібереді. Салық органдары, бүкіл уполномоченный органдардан, құзырлы органдардан, банктерден сұрату арқылы қаншалықты жасырып қалған, я жасырмаған, соны анықтайды. Соныменен әкімшілік жазаға тартады. Енді ол жылдан жылға бәрі электронды болып келе тұрғы, қазір программа тез анықтап береді да, оны жасыру деген мүмкін емес. Сонымен қатар, мысалы, мемлекеттік қызметтен кеткеннен кейін, сол мемлекеттік қызметте болған адам кеткеннен кейін неше жылға дейін декларация тапсыруға міндетті? Теріс қылықтарымен кеткен болса, 3 жылға, 3 жыл тапсырады. 3 жыл бойы декларация тапсырады. Өзі себебімен кеткен болса, өз еркімен онда тапсырмай. Оған жаңағы мемлекет қызмет туралы заңы, немесе сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңы таралмайды. Рахмет, Жасұлан Серікұлы, бүгін студиямызға келіп, көптеген осы салық мәселесі бойынша, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселесі бойынша өзіңіздің ой-пікіріңізді ортаға салдыңыз. Әрине, бұл үлкен тақырып, үлкен мәселе, оны талай басқа да өзіміздің хабарларымызда талқылайтын боламыз. Бүгінгі сіздің ой-пікіріңіз тыңдадық. Студиямызға келгеніңізге рахмет. Жұмысыңызда, еңбегіңізде сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі ашық әңгіме хабары аяқталды. Аман саулықта жүздесейік.